Түркістан облысында соңғы екі аптада COVID-19 ауру шаңдығы екесе төмендеген. Бұл туралы облыс әкімі Мырзақ Шөкеевтің төрағалығымен өткен апталық аппарат отырысында белгілі болды. Сонда ақсайыс мамандары коронавирустың болжамды жұқтыру көрсеткіштерімен бөлісті. Олар 3000-ға жоқ жағдайға талдау жүргізген. Оның 1000-нан астамы қауіпті індетті науқас адаммен қарым-қатынас кезінде жұқтырған. Эпидемиологиялық тексерулер барысында инфекцияның болжамды жұқтыру орындары да анықталыпты. Өзіміздің эпидемиологиялық зерттеу бойынша мерекелік жиындар, кафеде, отбасылық шараларда 27% жұқтырып отыр. Ал мына қоғамдық көліктері, базар, дүкен, көпшілік орындарда 49% мына бетперделік режимді сақтамастан үй жағдайындағы нелерді жұқтырып отыр. Өңір вакцина салдыру көрсеткіші бойынша көш бастап тұр. Бүгінгі күнге дейін 293 000-ға жуық адам екпенің бірінші компонентін қабылдаған. Алдағы күндері өңірге 185 000 доза Спутник V және 152 000 доза Казвак отандық вакцина жеткізу жоспарланып отыр. Бізде республика бойынша салу бойынша бірінші орында тұрамыз. Уақытпен салып келген вакциналар бәрі уақытпен салдыруға. Түркістан облысы жасыл аймақта дәрі-дәрмек 2-2,5-ға жеткілікті, онда ешқандай проблема жоқ. И вакцинация бойынша категория: медицина қызметкерлер 99%, мұғалімдер 87%, полиция қызметкерлер 100% жеткізілгенбіз, студенттер 11% и басқалар 24%. Енді студент пен басқалар соңғы соларда вакцина салдырды. Жағдай бұрқалыпты, тұрақты деп айтуға болады. Сонымен қатар Түркістан облысында пандемия басталғалы 800 000-ға жуық адам ПТР-тестін тапсырған. Соңғы екі апта ішінде ауру немесе байланыста болған үй карантиндік режимін сақтауы тиіс 20-дан астам адамның ашық бағдарламасымен жұмыс істейтін нысандарға барған анықталды.